Нұрмағамбетов Әбілбек, филология ғылымдарының докторы, 1925 жылы Жангелдин ауданы Жартоғай ауылында дүниеге келген. Еңбек жолын туған ауылында бастап, кейін Қостанай облысында есепші болып жұмыс істеді. 1955-1960 жылдары Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтында оқып, оны бітіргеннен кейін Қаскеле мектеп-интернатында мұғалім болып қызмет етті. 1964 жылы Қазақ КСР ғылым академиясы тіл білімі институтының диалектология бөлімінде кіші, кейіннен аға ғылыми қызметкері болып істеді. 1975 жылы қазақ тілі говорларының батыс тобы атты тақырыбында докторлық диссертация қорғады. Ғылыми еңбектері негізінен Қарақалпақстан мен Түркменстанда тұратын қазақтардың тіліндегі говорлардың Қазақстандағы сөйлеу тілі мен тарихи байланысын зерттеуге арналған. Сол еңбектердің бірі қазақ сөздерінің шығу тегі мен қос сөздердің шығу төркінін түсіндіретін 505 сөз атты кітабы. Әбілбек Нұрмағамбетов қазақ тілінің диалектологиялық сөздігін құрастырушылардың бірі.